Ақжол демократиялық партиясының депутаттар арасындағы кикілжің ушығып барады. Себебі харасмент үшін, яғни парламенттегі әріптестеріне қырындап қысым көрсеткен үшін мандатынан айырылған Асқар Садықов өз шындығын айтып ақталып жатыр. Экс-депутат әлеуметтік желіде жазба жариялап, Азат Перуашевтың мәлімдемесін жоққа шығарды. Айтуынша, іс мәжілістің тәртіптік кеңесінде де талқыланбаған. Азат Перуашев, сіз мақсатыңызға жеттіңіз. Қазір сізде бос мандат бар. Сондықтан күш жігеріңізді ойдан шығарылған бос дүниелерге құртпай-ақ қойыңыз. Әрі мені лас ойындарыңызға араластырудың қажеті жоқ. Мені партиядан шығару үшін абыройымды төгетін негізсіз айып емес, нақты дәлел ұсынуыңыз керек еді. Ал Азат Перуашев Садықовқа заңсыз әрекеттерге жол берілмейтінін ескерткен екен. Алайда әріптесі өзінің депутат екенін және кімге не қаласа соны айтуға құқылы екендігін жеткізген. Әрі саяси ұйым төрағасы Асқар Садықовқа арнаған жазбасында экс-депутаттың үстінен көп деген шағым түскенін айтқан. Біз Ақжол жетекшісіне бүгінде хабарластық, бірақ мәжілісімен сұхбат беруден бас тартып, пікірін күн бұрын толық жазған мәлімдеді. Сондай қарай мұндай адаммен сөз таластыру жиіркенішті деп жауабын қысқа қайырды.